Орталық сайлау комиссиясы еліміздің бұқаралық ақпарат құралдары басшыларымен сайлау науқанында заңнамаларды сақтау жөнінде арнайы семинар өткізді. Атап айтқанда, сайлау кезінде бақ қызметін ұйымдастыру, заң талаптарын сақтау мен сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарын жүзеге асыру тәртібі таныстырылды. Айта кететін жайт, сайлау туралы заңның 15-ші бабы бақ қызметін қадағалауға арналған. Шараға қатысқан бас прокуратураның өкілі Нұрдәулет Сүйіндіковтің айтуынша, қазір ақпарат құралдары қатарына әлеуметтік желілерде жатқызылған. Ал ондағы жарияланған әрбір ақпаратқа аккаунт иесі немесе желіні басқарушы жауап береді. Сондай-ақ орталық сайлау комиссиясының мүшесі Ләззат Сүймен үгіт-насихат жұмыстарының аталған салаға қатысты ережелерін атап өтті. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметін сайлау алдындағы үгіт кезінде реттеу, сайлау науқанының ашықтығын, жариялығын әрі әділдігін қамтамасыз ететін маңызды бөлігі болып табылады. Сайлауды өткізуге жауапты мемлекеттік органдар мен қоғамдық ұйымдар әртүрлі бұқаралық ақпарат құралдары редакцияларымен бірігіп, сайлау заңнамасы талаптарының сақталуын бақылаудағы күштерін біріктіруі тиіс.